Елімізде аударма саласы ақсап тұр, оның ішінде леспе аударманың жайы да мәз емес. Сала мамандарының жанайқайын әріптесім Шынар Асанқызы бұған дейінгі эфирлерімізде жеткізген еді. Бұл мәселе сенатта да көтерілді. Күні кеше үкіметке де жетті. Әлихан Смаилов тиісті органдарға тапсырма беріп, мұны өзі назарда ұстайтынын айтты. Бүгін біз студиямызға тіл саясаты комитетінің төрағасы Ербол Тілешев мырзаны арнайы шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Аға, енді тұжырымдамадан бастайықшы. Ең алдымен қазіргі көптің көкейінде жүрген мәселелердің бірі 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдаманың, яғни тіл саясатын дамытудың тұжырымдамасының жобасы әзірленіп жатқан білем, сол турасында. Яғни, дұрыс айтасыз, қазір жылдың басынан бастап 2-3 айдың жүзі болды, тұжырымдаманың жобасы қазір әзірленіп бітті. Біз мемлекеттік органдармен, ғалымдармен, басқа да мүдделі органдармен, азаматтармен соны толықтыру жетілдіру үстіндеміз. Бұл 23-25-29 деп аталатын себебі мемлекет басшысының сайлау алды бағдарламасымен бір мезгіл келіп отыр. Яғни бұрынғы мемлекеттік саясат бағдарламасының орнына осы тұжырымдама енетін болады. Тұжырымдамадағы, енді аты тұжырымдама, бағдарлама арғанды бір аржағынан ажырасып кететін болсақ, мұнда біз стратегиялық тұжырымдамалық тұрғыдан келдік. Жаңалығы неде? Жаңалығы бұл бір орындаушылық қана сипатта емес, бір дәстүрге айналатын жалғасын табатын, немесе жылдар бойы қордаланып қалған, немесе бізде алдымызда күтіп тұрған үлкен тілге байланысты тәуекелдер айтып айтысатын болсақ, мына тіл оқыту әдістемесінде бізде мемлекетте жүйе болмаған. Мектеп өзінше оқиды, жоғары оқу орны өзінше оқиды, мемлекеттік қызметкер өзінше оқиды. Біліктілікті арттыру курстары тіпті өзгеше оқиды. Иә, біліктілік емес, мемлекеттілікті оқыту курстары мектепте оқу мен мектеп бітіргеннен кейін университетке барады арасында байланыс жоқ. Университет бітіргеннен кейін мемлекеттік қызметке барады тағы да байланыс жоқ. Сондықтан бұл осындай ала-олалық тіл үйренуге үлкен кесірін тигізіп жатқан. Осы тұрғыдан айтылатын болады. Термин мәселесінен бұл терминдерді бекітудің бірізді қағидалары дайындалады. Оның ішінде өзіміздің тіл терминдерді, сонымен бірге кірме терминдерді қандай модельдер арқылы бекітіледі. Әлгі осының атын осылай қоя салайық, бір кездейсоқ нәрселерге жол берілмейді деген мәселе. Оның бер жағында қазір өздеріңіз білесіздер, бұрынғы бағдарлама қабылданғалы тәуелсіздік алған демографиялық жағдай өзгерді қазақ халқының пайдасына. Соған байланысты, сол демографиялық бағанына байланысты сондай тілдік саясат жүргізу керек қой, 70%-ден астық деген сияқты. Соның бәрі бізге тіл саясатына ықпал ету керек. Мен тұжырымдамада негізгі қағидалар көп еді, бірақ негізгілер осылар. Жақсы, Ербол мырза, енді бүгін мәжілісте мемлекеттік тілге қатысты депутаттық сауал жолданды. Мемлекеттік қызметке өту сынағында мемлекеттік тілге мән берілмейді деген норма бар екен, иә? Бірақ қазақ тілден сынақ тапсырылады, ал оның нәтижесі ештеме шешпейді. Бұл шын мәнінде көз бояушылық емес пе, қалай ойлайсыз? Бұндай мәселе бар. Себебі мемлекеттік қоғам талап етуде, мысалға екі жерде есептелмейді. Ол мектеп бітіргесін ұлттық бірыңғай тестілеуде есептелмейді. Екінші, мемлекеттік қызметке тұрарда есептелмейді. Егер мемлекеттік тіл туралы талап қоятын болатын болса, біздің алдымыздан Конституцияның 7-ші бабының 2-ші тармағы шығады. Яғни біздің елімізде орыс тілі еркін қолданылады, сондықтан азаматтардың тіл таңдау құқығы бар деген сияқты. Бірақ соған қарамастан осы тұжырымдамада осы ОБТ-да есептелу жөнінде, орыс мектебін бітірген кезде, орыс тілді мектеп бітірген кезде емтихан тапсыру жөнінде, мемлекеттік қызметке қабылдау жөнінде, емтихан тапсыру жөнінде біз талаптарды енгізіп жатырмыз. Бірақ талап енгізу үшін ол талапқа дайындық болу керек. Мысалға, орыс тілді азаматтарға мемлекеттік міндеттеу үшін оның мектепте жоғары оқу орындарында біз оны дұрыс оқытуымыз керек алдымен. Жаңағы мен әдістемеге байланысты айттым ғой. Тұжырымдамада сол әдістеме бір-бірімен байланысты. Мысалға, осы әдістемені игергеннен кейін, оқығаннан кейін мектеп бітірген кезде мемлекеттік үлгідегі сертификат алады. Мемлекеттік тілді білетін, ол талап жоқ қазір. Оның кейін университетке барғанда бітіргеннен кейін тағы да сертификат алады. Міне осының негізінде кейін мемлекеттік қызметке бара ма, қызмет көрсететін орнына бара ма, оған мемлекет талап етіледі. Неге? Себебі оған 11 жыл бойы дұрыс бағдарламамен оқытты, дұрыс оқулықпен оқытты, университетте дұрыс білім берді. Яғни соның нәтижесі болу керек. Көрдіңіз ба? Ал біз қазір нәтиже сұрай алмай отырмыз. Біздің әдістемеміздің жаңағы бірімен сабақтасып болмағандықтан. Ол болашақтан сұралатын болады. Біз осы талапты осы тұжырымдамаға енгізіп отырмыз. Мектеп бітіргеннен кейін де, мемлекеттік қызметке қабылданғаннан кейін де мемлекеттік тілді білу талабы. Дұрыс болады, иә? Әрине дұрыс болады. Ол тұжырымдама да бар. Ербол мырза, енді біз білеміз, бірер жыл бұрын тіл саясаты комитеті
леспе аудармашыларды даярлайтын курстарды ашқан болатын. Қазір білуімізше ол курстар тоқтап қалды. Дұрыс айтасыз. Не үшін? Не болды? 2017, 18, 19 жылы 3 жыл бойы ол курстар өткізіліп келді. Бүкіл өңірлерден, орталық атқарушы органдардан, ұлттық компаниялардан бізге шамасы 30 шақты тілек білдірген, өтініш білдіргендер қатысты. Біз оған Камал Әлпейісованың әдістемесі бойынша курстар өткіздік. Екі облыс белсенділік танытты, ол Павлодар қаласында болды, сонымен Маңғыстау орталығы Ақтау қаласында болды. Олар өздері өткізді сол тіл басқармалары. Бірақ курсты бітіргеннен кейін ол аудармашыларды жергілікті жерлерде немесе атқарушы органдарда сұрамайды. Бір, екіншіден бұл леспе аударма ол жай ғана аудармашы емес, қағаз қаламмен. Бұл кәдімгі техникалық қамтамасыз ету қажет етеді, техникалық құрылғылар қажет етеді. Сондай құрылғылар орталық атқарушы органдардың бәрінде де, облыстардың бәрінде болмай шықты. Сондықтан бұрынғы әдет, орыс тілі бәріне түсінікті ғой деген сияқты оны аудармайды мысалға. Сондықтан солай қалай береді. А дұрысында қазір парламент қабырғасында болсын, облыстың басқа да жиындарда болсын, мемлекеттік тілде сөйлену керек. Түсінбеген адам жаңа леспе аударма арқылы оны түсініп алу керек. Бұл да мемлекеттік тілді алға шығарудың, мемлекеттік тілдің бастапқылығының, оның мемлекеттік мәртебесін ақтаудың бір үлкен жолы ғой. Соған байланысты бұл тұрғыдан да біз жаңағы тұжырымдамаға, енді тағы да қайтып оралуға тура келеді, біз тұжырымдамаға да осы мәселені кіргізіп жатырмыз, осы міндеттеу мәселесін. Мына кезінде Павлодар қаласында болды, үлкен конференция болды, ғалымдар шақырылды, оның қажеттілігі айтылды, хаттамалық тапсырма берілді, бірақ оның өкінішке қарай ол кезінде орындалмай қалды. Студиямызға келгеніңіз үшін айтар алғысымыз шексіз. Мен сұрамай, сіз айтам деп келген ойыңызда көкеңіз ештеңе қалып қойған жоқ па? Бәлкім көрермендеріңізге айтарыңыз бар шығар. Көрермендерге бір ғана өтініш, бәріміз мемлекеттік тілде сөйлейік, ол мемлекет тұтастығының кепілі. Рахмет. Рахмет, көп рахмет, қымбат көрермендер. Жаңа уақыт бағдарламасын біз өз кезегімізде одан әрі сабақтаймыз.